Сабақтастар, мына өлең сендерге арналады. Оқушылық дәуіріміз естеріңде ме? Қандай керемет еді. Бір класста бір семьяның баласындай өтіп едік қой. Қазір міне бір үйдің тірегісіңдер. Ұлдар әке болдыңдар, қыздар ана болдыңдар. Барлығымыз жас емеспіз. Десек те, арт жаққа көз салсақ, сол мектептегі балалық дәуіріміз қандай керемет еді. Кей кезде ойлап тұрып қатты сағынасың. Ал осы өлеңді барлықтарыңыз сабақтастарыңызға жолдап қойыңыздаршы. Ол күндер бізден мәңгі жырақтады. Еске алсақ жүректі бар жылатқаны. Сабақтастар есіңе алыңдаршы қызықты кешегі өткен кластағы. Шынымен тәтті күндер артта қалған, тәттілігін ойыма жаттап алғам. Оралмайды ол күндер енді қайтып сағынып жанарымды жасқа малғам. Сол кезде әдебиетке құштар жаным, көрдіңіздер ойымның ұшталғанын, есіме жиі оралады мектепте білім берген ұстаздарым. Оқушы едім қолымда бар қаламым, жеңіне сүрте салған маңқаларын, қыздардың атын ойып жазып кеткен елестейді көзіме парталарым. Парталасты ең жақын көретінмін, айтпағаным болмаса тек есімім, ренжісіп қалсам егер сол партаның ортасын сызықпенен бөлетінмін. Мәз боламыз мұғалім мақтағанға, тапсырмасын берілген жаттағанға, алғашқы махаббатқа ғашық болып хат жазушек сыр айтып ақ қағазға, қара терге малшынып доп тебушек жердің шаңын шығарып таптағанда, қаламның ішіне қағаз бүктеп мылтық жасап өзімше оқ саламда, күлуші едік сол қағаздың бір баланың бетіне түкіріктеп шаптағанға. Бар еді бәрімізде бөлегесін, ұлдар жағы қоймайды төбелесін, мұғалім келді деген сөзді естігенде класс іші тыныштыққа бөленетін. Қызығай, балалығай, сағындымай, есімнен шығармаймын бәріңді ұдай. Бір үйдің баласындай өтіп едік, ал қазір айтыңдаршы, қалың қалай. Бастарыңда білемін уайым қайғы, жоғалтқан күн қайтадан табылмайды. Сол кезде бізді қатты қуантатын сол қоңырау қайтадан шалынбайды. Еске түседі